елімізде коронавирустық пневмониямен ауырғандар саны тағы күрт көбейіп кетті бір тәулікте 321 адам бұл үндетке душар болған өкпесі қабынған үш науқас көз жұмды ал 269 адам емделіп шықты COVID-19 вирусы бір тәулікте 83 науқастан табылса 5 адам бұл індеттің құрбаны болды 143 науқас құлан таза айығып үйлеріне шығарылған жалпы қазақстан бойынша жүз науқас қатерлі індеттен емделіп шықты